Қаланың орталық алаңына славян халықтарының Масленица мерекесі аталып өтіп жатыр. Жиналған жұртшылықтың қатары қалың. Мұнда мерекелі концерт ұйымдастырылған. Шараның басты символы тәтті құймақ таратылуда. Сондай-ақ неше түрлі қызықты ойындар ұйымдастырылған. Әсіресе қаламыздың кішкентай тұрғындары мәре сәре. Олар арбаға жегілген атты қызықтауда. Кезекпен арбаға мініп арқа жарқа болуда. Ал мына жақта сахнада славян халықтарының әндері шырқалып, билері биленуде. Өнерпаздардың киген киімдерінен ақ мерекенің атмосферасы сезіледі. Қойылым осы қысты шығарып салу мерекесіне арналып отыр. Осы қойылым ішінде барлығы би де әндер де осы қойылым ішінде. Ойындардың ішіндегі ең қызықтысы әрі қиыны бөренеге өрмелеу. Суыққа қарамастан тұрғындар мына биік бөрененің басына шығып, тігілген туды алуы қажет. Бұны тепсе темір өзетін жігіттер ғана бағындыра алады. Жүлделі орындарға арнайы сыйлықтар қарастырылған. Настроение супер. Попробовал залезть на стол, чуть-чуть не получилось что-то. Ну, в следующий раз мы сейчас получится. Берите пример с Азамата. Умный, красивый, талантливый, хозяйственный. О, а ты случайно не влюбилась там в нашего соседа? Смотри-ка, щечки покраснели. Бір аптаға жалғасқан Масленица мерекесі де көзі ашып жұмғанша өтіп кетті. Славян халқы осы күндері хош иісті құймақтар пісіріп, үйді үйге қонаққа барысты. Әр күнді шаттықпен өткізді. Орталық алаңда өтіп жатқан шара жұрттың көңілінен шығуда. Жалпы қазақстанда көптеген ұлт өкілдері тұрады, және әрбір ұлттың мейрамы оның өз қызықты жақтары бар, және басқа да ұлттарға қызықты деп ойлаймын. Кісілер кісі көп. Да, демалуға келді. Кісілер жүр, әне концерт қарап отыр. Осылай тыштық болсын бізде, балалар аман болсын. Маған ұнаватқан бұл концертті ұнаваты. Масленица христиандардың қысты шығарып салу мен көктемді қарсы алуға арналған мерекесі. Ендігі кезекте православтар бірнеше күн ауыз бекітеді. Гүлден Сембаева, Александр Янсен, МТРК.